Қаламызда күрес түрлерінен Қазақстан чемпионаты жалғасуда. Қазір грек-рим күресінен 10 салмақ дәрежесі бойынша тартысты сайысы өтіп жатыр. Грек-рим жарысына Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен 14 облыстың палуандары қатысуда. Ал сыр қоржынына алғашқы алтын түсті. Жарыстың алғашқы күнінде қазалылық Шыңғысхан Әбдіқалым қоржынға жүлде салып ел чемпионы атанды. Жалпы өңір намысын 17 спортшымыз қорғауда. Жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Көңілден шығып жатыр. Палуандардың бәрі жақсы дайындықта келген. Мен өзім қазалыдан екі оқушыға келдім. 45 килограмда Әбдіқалым Шыңғысхан деген ел чемпионы атанды. Екінші бала 65 келі салмақ дәрежесінде ертең белдеседі.